Көлігіңізге көрік беретін аксессуарлардың бірі бұл дөңгелек дискісі. Жалпы осы дисктерді қалай дұрыс таңдау керек? Қандай түрлері бар? Бүгін біз мамандар кеңесіне жүгінетін боламыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Темір тұлпарыңыздың жүрісі дөңгелек дискісінің сапасына тікелей қатысты. Нарықта дискінің екі түрі көп кездеседі. Әрқайсының өзіндік артықшылығы мен кемшілігі бар. Біз дөңгелек дискісін жеңіл қорытпалы және темір деп екіге бөлеміз. Сапасы туралы айтатын болсақ, жеңіл қорытпалы ыңғайлы, жеңіл әрі жөндеуге келеді. Ал темір дискілер тез майысқыш келеді. Жеңіл қорытпалы төзімді. Мысалы, жеңіл қорытылған титан дисклер берік, әрі көзге әдемі көрінеді. Оңайлықпен майыса қоймайды. Бірақ қатты соққалса, шытынап, сынып кетуі ықтимал. Жалпы дөңгелек темір дисктен қандай айырмашылықтары болады сонда айта кетсеңіз? Титанный дискті майысқан жағдайда оны орнына келтіруге болады. Темір дискті қалай майыссады, но ол уже онша орнына түспейді де, қайтадан келтіре алмайсың оны. 100% келтіре алмайсың. А мынада 100% келтіре аласың титанный дискті. А сапасы жағынан? Сапасы титанный диск жақсы. Железный дискке сапасы онша жақсы емес. Темір дисклер көбіне ауылдық жерлерге немесе жүк тасуға арналған. Қандай терең шұңқырға түсіп кетсе де сынбайды, жай ғана майысады. Бағасы да қолжетімді. Мысалы, R14 өлшемдегі бір дискінің құны 4-5 мың теңгеден басталады. Темір дискіні қалпына келтіруге болады, бірақ оның шектеулі жарамдылық мерзімі бар. Тез тот басады. Жүргізушілер көбіне бағасының арзандығына қызығып сатып алады және резеңке киілер тұсынан жиі жел жіберіп қояды. Қазір тұтынушылар темір дискілерден гөрі жеңіл қорытпалы дискілерді көп сатып алады. Диск таңдағанда оның құрамына, жасалу технологиясына мән беріңіз. Жортқанда жолыңыз болсын.